Мен жаңа өзен қаласының тұрғыны Құлмұрат Сұлтанбаев Марат Жыланбаевтың түрмеден босатылуын талап етемін. Қазіргі билік басында отырғандар кешегі Назарбаевтың құрып кеткен жүйесі әлі де сол айылын жимай сол саясатын жалғастыруда. 11 жылғы Жаңаөзен қырғыны, кешегі қаңтардағы Алматыдағы қырғын. Бұлар соған жауап бермей кету үшін қазір билікке жармасып айырылмауда. Бұлар бейбіт уақытта осындай халықтарды қырып тастаған үшін жауап беру керек еді, заң алдында, халық алдында. Бірақ сол қырғынның бағасы бүгінге дейін берілген жоқ. Ешкім оған жауап та беріп жатқан жоқ. Мал екі, мал екі, малды да сұраймыз ғой. Құнын сұраймыз малдың. Ал бұндай бейбіт заманда адамдарды қырып тастау, кінәсіз адамдарды, бала шаға, қатын қалаш, нәресте, оның ішінде нәрестелер бар. Бұлардың бәрі сұраусыз қалмау керек еді. Бірақ осы халықтың енжарлығынан, біздің бейжай қарайтындығымыздан бұлар әбден басынып бітті. Әне, бұлар қолындағы билікті пайдаланып, халықтың арасынан шыққан белсенді азаматтарды қуғын түргінге салып, атып, асып, бұлар халықтың қалай болғанда да шама келгенше халықтың нысқын басу. Егер бұлай кете беретін болса, біз бәрінен де айырыламыз. Мына жердің, елдің байлығының бәрін бұлар тонап, әбден соры бітет, содан кейін бір күнде тек жоқ болып кетуі мүмкін. Бұлардың біз ертең құйрығын да ұстай алмай қаламыз. Білесіңдер ғой, кезінде Германияның 41 жылғы соғыста үкімет басында болғандардың көбі кейін Латын Америкасында өмір сүргені кешеге дейін. Ал одан бері біз адамның ақыл ойы, білімі жетісті қазіргі. Ал бұлардың біз қай елге азаматтығын алып, қай жерден өздеріне қоныс жай дайындап қойғанын білмейміз ғой. Сондықтан кеш болмай тұрғанда халық оянайық. Біз өз азаматтарымыздың қорғап білейік. Бұлай кете берсе, бұлар елдің алдында көрініп жүрген әлемге, әлемге белгілі, әлемнің неше дүркін чемпионы Марат Жыланбаевқа мынандай жасаған уақытта, сендер қалғандарың, мысалы, мен құсаған, сендер құсаған кез келгеніңді бұлар үшін түрмеге тоғыту, түрмеге қамау бұларға түкке де тұрмайды. Сондықтан біз өз азаматтарымызды қорғап, үкіметтің талап етейік. Заң бәрімізге бірдей. Бұлардың 30-35 жыл ұрлағаны, жырлағаны, елді тонағаны, шетел асырғаны, ол өз алдына. Ең болмағанда біз мына өзіміздің азаматтарымызды, адамдардың өмірін қорғақ қалайық ең болмаса. Құқын. Біз өзімізді құқымызды қорғайық ең болмаса мына заң алдында.